сәлеметсіңдер ме оқушылар алтыншы сыныпқа арналған жаратылыстану сабағымызды бастаймыз бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жаратылыстану ғылымдарын дамытуда қазақстандық ғалымдардың үлесін талқылау сіздердің білетіндеріңіз қазақстанда жаратылыстану ғылымдарының дамуы сіздердің меңгеретіндеріңіз жаратылыстану ғылымдарын дамытудағы қазақстандық ғалымдардың үлесі ғылым жинақталған білімді жүйелеуге бағытталған адамның іс әрекеті ғылымның негізгі міндеттері деректер жинау теорияларды алға жылжыту және дәлелдеу заманауи технологияны жетілдіру ғылыммен айналысатын адамдарды ғалымдар деп атайды және оларға дәреже беріледі қазақстан республикасының ұлттық ғылым академиясы академик сәтбаевтың мемориалдық музейі жаратылыстану бағытындағы он ғылыми зерттеу институты орналасқан сонымен бірге 5,5 миллион кітап қоры бар ғылыми кітапхана жұмыс жасайды 12 екінші сәуір қазақстанда ғылым саласы қызметкерлерінің күні 2011 мың жылы президент нұрсұлтан назарбаев жарлық шығарып он екінші сәуірді ғылым қызметкерлерінің күні ретінде бекітті негізінен ғылымдарды екі санатқа бөледі жаратылыстану ғылымдары табиғатты зерттеумен айналысатын ғылымдардың жиынтығы ал гуманитарлық ғылымдар адамның әлеуметтік табиғаты жөнінде сонымен бірге көркем мәдениет негіздерінің жиынтығы ишанбай қарақұлұлы медицина ғылым саласында қазақтан шыққан тұңғыш профессор ол малдан жұғатын аса қауіпті ауруларға эпидемиологиялық тұрғыдан жіктеу жасап олардың жұғу жолдарын анықтады оларға қолданылатын кешенді шаралардың біртұтас жүйесін ұсынды сарыптан сақтану мақсатында адам терісіне алдын ала вакцина егу әдісін тапқан оның ұсынған бұл әдісі қазіргі кезде шет мемлекеттерде де қолданылады тайыр көшеұлы шомбалов химия ғылымдарының докторы көптеген өсімдіктердің химиялық құрамын анықтап олардың медицина мен халық шаруашылығына аса қажетті заттарды алудың әдістерін ұсынды осыған орай соңғы кезде жастар да өсімдіктердің құрамындағы химиялық заттарды зерттеумен шұғылданып олардың дәрілік қасиеттерін анықтауға ден қоюда оқушылар біздің қазақстандық ғалымдар селекция ғылымында да біршама жетістіктерге жеткен атап айтар болсақ бутарин есенжолов жандеркин биязы жүнді қойларды жабайы арқармен будандастырып арқар меринос тұқымын шығарды мұндай қойлар биік таулы аймақтардағы жайылымдарға жайылып тіршілік етуге бейім келеді бальмонт басшылығымен елімізде алғашқы етті жүнді бағыттағы қой тұқымы қазақтың биязы жүнді қойы шығарылды ол жүнді әрі етті сонымен қатар өсімдал тұқым болып саналады еламанов медеубеков және тағы басқа ғалымдардың қатысуымен қатаң табиғат жағдайына төзімді биязы жүнді қойдың жаңа тұқымы солтүстік қазақстан мериносы шыққан мусин ғалякпаров және тағы басқа ғалымдар шығарған сиырдың етті тұқымы қазақтың ақбас сиыры республикамызда көп таралған пактың басшылығымен сүтті етті сиыр тұқымы алатау сиыры шығарылды сүтті етті мол беретін тұқымға жатқызылады селекция ғылымында көптеген жетістіктерге жеткен ғалымдардың тобында академик мұхамбетқалиевтің басшылығымен дүние жүзі бойынша алғаш рет трансплантация әдісімен қозы алынды трансплантация әдісі деген ұрықтанған жұмыртқа жасушаны басқа аналық ағзаға салып содан ұрпақ дамиды бұл әдіс қазіргі кезде мал шаруашылығында кеңінен қолданылуда оқушылар бірінші тапсырмаға назар аударамыз қазақстан ғылым академиясының тұңғыш президенті кім еліміздегі ғылыми зерттеу орталықтарын атаңдар малдан жұғатын аса қауіпті ауруларға эпидемиологиялық тұрғыдан жіктеу жасап олардың жұғу жолдарын анықтап ең алғаш вакцина егу әдісін тапқан ғалым кім көптеген өсімдіктердің химиялық құрылысын анықтаған ғалым кім оқушылар дұрыс жауапқа назар аударыңыздар берген жауаптарыңыз дұрыс жауаппен сәйкес екендігіне сенімдімін ал оқушылар екінші тапсырмаға назар аударамыз кестеге қарасаңдар ғалымдардың аты жөндері берілген сіздер осы аталған ғалымдардың Ең жазасыздар. Оқушылар, дұрыс жауапқа назар аударыңыздар берген жауаптарыңыз дұрыс жауаппен сәйкес екендігіне сенімдімін оқушылар бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе сіздер қазақстандағы зерттеудің негізгі салаларын атадыңыздар жаратылыстану ғылымдарын дамытуда үлес қосқан ғалымдардың еңбектерімен таныстыңыздар мемлекетіміздің дамуындағы жаратылыстану ғылымының рөліне талдау жасадыңыздар зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар